Қазақ елі, сіздерді Қазақстан халықтарының бірлігі күнімен шын жүректен құттықтаймын. 1 мамыр Қазақстан халқы үшін ең ірі мерекелердің бірі. Еліміздің барлық өңірлерінде дерлік жыл сайын атап өтіледі. Мерекенің мақсаты ел ішіндегі түрлі ұлт пен дін өкілдерінің бір-біріне деген сүйіспеншілік құрметін арттырып, татулықты, бірлікті, ортақ құндылықтарды насихаттау. Сонымен қатар Қазақстан халқының бірлігін нығайту, жастарды достық пен ынтымақтастықта өмір сүруге тәрбиелеу. Қазақстанда әрдайым жеріміз тыныш, халқымыз аман, аспанымыз ашық, күніміз нұрлы, денсаулығымыз мықты болсын. Бірлігіміз жылдан жылға, ғасырдан ғасырға ұласып, мәңгілік ел болайық. Желбіреп күн байрағы, мөлдіреп нұрлаймағы балдай. Арайлап атсын таңы, көгінде ақсын қары самғай. Ұлы дала, отаным қазақ елі, ғажап елі. Мәңгілік ел, мекенім қазақ елі. Рухты көк байрағы, айбын белдің бағы, жасай берші мәңгі Қазақстан. Қыран елім алға, халық табыш самға, Қазақстан. Тірегі ұл отанның, тілегі нұр отанның, шаттық. Еңбегі ел басының, еліне берді асылын бақыт. Жасай берші мәңгі Қазақстан. Қыран елім алға, халық табыш самға, Қазақстан. Рухты көк байрағы, айбын белдің бағы, жасай берші мәңгі Қазақстан. Қыран елім алға. Дорогие казахстанцы, примите сердечные поздравления с праздником единства народа Казахстана. День 1 мая стал для нашей многонациональной республики олицетворением мира, дружбы и согласия, праздником для всех, кто своим ежедневным трудом создает завтрашний день. Вместе с тем 1 май – это символ весеннего обновления и светлых надежд, мира и созидания, добра и справедливости. Этот праздник одинаково любим всеми поколениями и по праву может считаться всенародным. И поэтому наш общий долг – сохранять духовные и культурные ценности, беречь и укреплять единство народа и стабильность в стране. Дорогие земляки, поздравляем с Днем единства народа Казахстана! Желаем вам хорошего весеннего настроения, крепкого здоровья, счастья и благополучия. Успехов во всех начинаниях! Халық табыш самға, Қазақстан.